Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлды құлагер командасы оңтүстік Қазақстаннан 6 ұпаймен оралды. 11-ші қараша күні Алматы хоккей клубымен өткен қарымта ойында жерлесеріміз тағы да жеңіске жетті. Бұл жолғы ойын қызыққа толы болды. Кездесу басталысымен 30 секунд өтпей жатып, құлагер командасының капитаны Ильгиз Нуриев қонақтарды алға шығарды. Ал 1-ші периодтың соңына таман алматылық Александр Майер есепті теңестірді. Келесі 20 минуттықта алаңдағы ойыншылар басымдығын пайдаланған жерлесеріміз Яна Лаконы арқасында алға шықты. Бірақ 3 минут өткеннен кейін Александр Трофимовтың жойқын соққысы таблодағы есепті 2-2 қылды. Ал кездесудің 46-шы минутында алаң иелері бірінші рет алға шықты. Бұл жолы тағы да шабуылшы Александр Трофимов ерекшеленді. Ал бұған жауап ретінде қорғаушы Тони Витгрен алматылық жанкүйерлердің көңілін түсірді. Есепті теңестірген Вячеслав Билан шәкірттері мұнымен тоқтап қалған жоқ. Ойынның аяқталуына 1 минут қалған Владислав Никулин солтүстік қазақстандық екінші жеңісі сыйлады. Кездесу 3-4 есебімен аяқталып, петропавлдық ұжым қоржынға 6 ұпай салды. Ал құлагер командасының кезекті ойыны қарашаның 21 мен 22 күндері спорт сарайында өтеді. Онда жерлесеріміз атыраулық Бейбарыспен күш сынасады. Бұл ойындар кешкі сағат 5:00-де басталады.